Компания СРРК Продакшн представляет. Айбат Никулин. Бачыт боп шыққаным құрсын. Шопалақ қайда? Алталашын алдына келіп тағы да ауыз толтырып амандасар болсақ, ассалаумағалейкім қадірменді меймандар, ассалаумағалейкім деп жатқан кезде, уағалейкім ассалам деп қол соғып отырыңыздар, той құтты болсын. Екінші дастарханымызды бастадық, ханымдар мен мырзалар алдарыңызға тәтті қойылуда, шай әкеліп құйылуда, сол шайдан тәттіден алып отырыңыздар. Қазір керемет Редисон мейрамханасын атынан ат шеф-повара алдарыңызға екінші ыстық ас әкеліп қойылады. Астың аты тауықтан жасалған балық деп аталады. Сол тамақтан астан алып отырып, назарды төрт жақта тұрған экранға бұрайық. Бүгінгі тойымыздың нағыз жұлдыздары Ардақ пен Лейланың керемет махаббат бейнебаянын тамашалайық. Love story. Компания СРРК Продакшн представляет. Әлімде кездеспейтін таза жан Санасы ұланбаған Қанаты қиылмаған Дөңгелік дүниеде Іздегенім сендей жан Идеясың мейді қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Жарылмасаң егер көп болып
Özüne demeli Şom sözüm vaqıtta Tek sağın tən edir Janımnın ayqayın tek sağan aytayın Oğunsan qasında bolamın Erdayım sözümü sen meni Sen qana gerekli Sendirip ağıma Keli qoy janıma Ötse de az vaqıt aynaldın barıma Bolamın qasında Sezimde jasırma Qolumdan ustap Uşam desen alısqa Sezim zomura Qolaştaydı qarışqa Däl osı tosta Jaqın demes alısta Bolğandan son qaşı Qolumdan ustaşı Qolumdan ustaşı Sənine Dem berdin anime Aynaldın kezdesi Ömürdün mənine Basqağa könbedim Tanısım sen dedim Jaralı jürekte Sen gelip emdetti Janımnın ayqayın Tek sağan aytayın Oğunsan qasında bolamın Ardayım sözümü sen meni Sen qana gerekli Sendirip ağıma, kele qoy janıma Ötse de az vaqıt aynaldın barıma Bolamın qasında Sezimde jasırma Qolumdan ustap Uşam desen alısqa Sezim zımara Qolaştaydı qarışqa Däl osı tosta Jaqın demes alısta Bolğandan son qaşı Qolumdan ustaşı Qolumdan ustaşı Qolumdan ustaşı Bravo! Qol sağaq! Әнебі бейне баян тамашаладық, но я в одном эпизоде был в шоке. Лейла тоже футболистка, да? Ой, ва. Давайте поаплодируем, хол свой хвоек. Неожиданно. Еще қалай ауынан өткіз жіберді. Рахмет. Ал, енді қадырменді меймандарына астан дәмінен алып отырыңыздар, мен ортаға. Bir keremet janda şağırım kelip otur. Özünün erekşe tuğundusu men bugünkü keşte sol kısı osı bizim konaqtarımızın arasında otur. Bağana endi tos sülüp ketti. Bırak toy yerlerinin ötünüşü boyunca Kazakistan jazuşlar jene jürgüzüşler odağının müşesi Sändibek Jubaniyazov ağamızdı men ortağa şağırayış. Ağa kelinizce, kol soğay, hoşumetleriniz. Ağası, kalaysızlar. Müneke. Арике мына қуаныштарың құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Дүниеге өмірге әкеліп, балапандай бауылып, тәрбиелеп, оқып, оқытып, ұясынан ұшырып, қиясына қондыру әрбір ата-ананың қасиетті парызы. Бүгін сол парызды сіздер абыроймен орындап жатырсыздар. Сәлі апай, сізді де мына қуаныштарыңызбен құттықтаймын. Ұзағынан сүйіндірсін. Екі жас бақытты болсын. Ал Ардақ, Ләйлә, сендер бақытты болыңдар. Мына бүгінгі жаңадан құрған ақ отауларың
Aspanı aşık, keregesi keng, terizesi teng, şağırağı şalkak, bükül jamandık atauının gözlerinden alçak bolsun. Енді бүкіл алдағы сендердің өмірлерің тек өздеріңе байланысты. Сендер тату болсаңдар, алынбайтын қамал, аспайтын асу болмайды. Сендер дүрдараз болсаңдар, бүкіл қамалдың бәрін күйретесіңдер, бәрінің бұтшын шығасыңдар. Ал Лейла, сен менің туған өлкемнен екенсің, бақытыңды бағала. Leyla sulu şağala, arman teñizde şağala, barlığın sila, tuustıñ, mahabatıñdı bağala, aspan, aspan biyik dala keñ, aqıldı bol, bolasem, barlığına sen, bıraq da mahabatıña gana sen, tolkındar oynap, tolkındar oynap jolıñda, karşı yüzgende ağınğa, barlığa qalıp ketse de, mahabatıñ qalsın janıñda, armansız adam gül demes. Kütüydü aldan mın biles, sol bilislerden barlığın mahabatın men birge geç. Al endi ardaqqanap bir öleñdi yazıp berdim, sonra oqıp bereyin. Baba saltı bizge jetken keşeden, ırpaqtarı par tutup ötegen, kız bola bil, tälim körgen şeşeden, ul bola bir ülgü algan äkeden. Ağ otaudan nurun tögüp jarıktan, bastay bersin bolaşakka jaynagan, aru bol birin alğıs algan kalıktan, azamat bol, eldin gamın oylagan, kökeydegi sözdürükpey keyinge, Tilek aytsak bir-biriñdi süyiñder, bir kasıñdar asulardan aldağı däl osılay koltuktasqan küyiñde el ayamay ıqlasın özinin tastuğda aq tilektiñ teñizin toyğa kelgen jaqsı menen jaysañnıñ periştiler qabıl etsin lebizin qos atana qos bolalı bolıp bir köñilleri quwanışqa tolıp tur iki jastıñ Kuttu bolsın kadamı, yoldarında jaksınlıkka joluktır. Üylenü degen tolısın, konaqtar gelse törüsün, kımızga tolgan kesedey, şattıqa tolsın konusın, köngülsüz mında körünbe, kaydağı mınğa berilme, dolu bul keşte söz alsın, dombıra feyil törüngde, bas sığar bolsa on kısı, bağıttıñ oda belgisi, bul üyge bükül jaksınıñ, kelsin de tursın kelgisi, aytpadıñ neni kimge sen, şertilmey kalgan sır meken, ağayındardıñ bas kosar, ordası bolsın bul meken, bäyterek beken gül meken, kız beken älde ul meken, şildehananıñ süyekti, şañırağı bolsın bul meken, barlığın bastan keşkesin, bağıttıñ kere köşpesin, Bolağa botka pistirer, otıñnıñ osı öşpesin, süyinşidep kelse bir kisi, kelesi toydıñ belgisi, sol üyge bükül jaksınıñ kelsin de tursın kelgisi, körgende köñil bosağan, bolsıñş tuus dosaman, bıksıgan ayak kiyimnen bosamay jatsın bosağan, jar bolıp jatsın jasağan, men sol üçin tosalam. Ay berekeldi. O söylendirin bärin o sıksın özü şıxarada ağay. Na Kazakstan Jazılışlar Odağının müşesi bir kol soqpayıq. Berekeldi. Al, ağatayımızğa ülken rahmet. Aldarınızğa koyulğan dämnen astan alıp otırınızdar deymiz. Qadar mendi meymandar toy kuttu bolsın. Men ortağa Әдемі тілек ниеттерін арқалап келген бір топ Арман мен Ғалияның класстастары мен группаластарын ортаға шақырам. Бақытжан Кенжегүл, Мұратбек Жадыра, Ердәулет Жанар, Марат Дина, Берік Алмагүл, Лаура Оразгүл, Марғолан Набат, Талғат Оразгүл, Аманжол Бақыт Шыңғыс, Жанар, Қайырбек Айнұр Гүлнар,
Kazanbek, Ayşolpan, Möldür ortağa gelsin. Al, dostları, klassastarı, gruppalastarı ortağa. Al dostlar, hadi mülüp turalınızlar. Majerde men jazıp berdi, gruppalastarı jäne klassastarı deydi. Kto iz vas kto? Gruppalastar qayda? Oybay, şaq 4 adam mı? Ha? Şaret. Al klassastar qayda? Al klassastar qayda? Ey janım soldu. Al, kim bastaydı? Arılarınıza en eskileu bastasın. Kim? Gruppalastar dedi. Kürmetli toyga jinalgan kazak eli. Bugün bizden gruppalasımız Arakeng men Galiyanın şağırağında Aktiyenin қарны жарылып отыр. Мына баламыз өзінің өмірде серігін, өмірлік жарын бүгін құттығана мешіне қондырып отыр. Өзі біз Арекең мен өзі Совет үкіметінде қазіргі Қазақстан 2030 деп айқайлаған сияқты тұрғын үй 95-те құрылыс факультетіне түстік. Өзі біздің сезон өзі сондай болды өзі. Айқайлаймыз аяғы дымсыз қалатындай болып. Ал Ареке, Ғалия, да өсе беріңдер, өне беріңдер. Мына жастар бақытты болсын. Немере, шөбере, шөпшек сөй беріңдер. Адам ұрпағымен мың жасайды дейді. Ұрпақтарыңызбен мың жасай беріңіздер. Біз мына өзіміз ең қазақи жел Қызылорда қаласында Дигимсиға түсіп бірге оқыдық, бірге бітірдік. Әрі тіліміз тасқа, арамыздан ешқандай сіз өткен жоқ. Сіз біздігіміз арта берсін. Тек осындай барлығымыздың отбасымызда жақсылықтар бола берсін. Осындай жақсылық қоғамдық жағдайларда бас қоса берейік. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Жастар бақытты бола беріңіздер. Мына тойда қанша ақ тілектер айтылып отыр. Осы ақтілектердің бір 50%-ын естеріңізде қалып сақтаңыздар, сақтасаңыздар, сіздер жаман болмайсыздар. Мына ата-ананың айтылып атқан ақтілектерін ақтай біліңіздер. Сіздер бақытты болсаңыздар, біз бақыттымыз. Сіздер жақсы болсаңыздар, біз жақсымыз. Ата-ананың бар тілегі өзінің өмірге келген ұл-қызының бақытты болуы. Адам бас қосқаннан кейін, өмірге ұрпақ алып келгеннен кейін ол ұрпағын ешкім жаманшылыққа қимайды. Тек жақсы болған, жоғарғы жетістіктерден көрген, ата-ананы қуанта бергенін қалайды. Тек жақсы, сіздермен қуанып жүре берейік. Тек тойдан тойға кездесе берейік. Көңіліміз тарылмасын. Ағайынды қазақ елі, тек жақсылықта бас қосайық. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Тойларыңыз құтты болсын. Ал бүгін апа Ареке, жеңеше, тойларыңыз құтты болсын. Енді бүгін енді ұлдарыңыз ардақ, өзінің өмірлік жарын таңдап осындай бәрімізді үлкен Ақсарайға енді батасын берсін, тілектерін айтсын деп басымызды қосып отыр екенсіздер. Сіздерге көп-көп рахмет. Балаңдай енді тәкең айтып кетті ғой. Кім өз баласын жаман сөйтеп, ардақ дейтін өте керемет азамат жігіт. Былай айтқанда енді сол тіл көзден аман бол,
Bağında süygün jarım men bakıttı bol tek mana artıngdan ergen mana bawırlarına önege bolup bawırlarının endi kamkorsu bolup her bakıtta osılay ekeşiñdi quwantıp jüre ber. Ülken jetistiklerge jete ber. Tek Alla Tağalam tek osı seniñdirin çanaqtarına jaqsılıktarıñdı körüge sol mana hürmette qonaqtıqta birge bolğa näsip etsin. Al toylarıñ kutlu olsun. Al bugünkü toyga kelüşi qavım ülkenimiz bar, jasımız bar. Barlıqtarıñızğa osı toy quanışqa jinalıp otırmız. Biz barlığımız özüm tanıstırıp keteyin. Galiyanın qurbısımın, klastas bir ya qız joldas boldım. Bir köşede östik. Dana var, Dana, Galiya, men üşümiz klasta qurbı boldıq. Sol äl qurbılığımız ben kelip jatırmız. Bir-birimizdiñ mamamızdı Енді мама демейміз, бірақ нана дейтін едік қой. Нанамызды нана дейміз, қалғанымыз. Сонымен енді осы тойға тек жақсылыққа жиналайық. Өте қатты жанашыр, тілеулес адамдар келіп отыр. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, отбасыларыңызға. Мына үлкен Сәулет аға мен Сәлепаның апайдың шаңырағындағы той думан құтты болсын. Барлықтарыңызға да осы тілекші келіп отқан Құмжиек ауылдарының бүкіл ауылдастарымның барлығын құттықтаймын. Сіздердің қадамдарыңызға нұр жаусын, қанша жерден атарылтып келіп атыр, құтты болсын деймін. Ассалому алейкум, құрметті ағайын. Құдалар, бірінші келген қадамдарыңыз. Төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Ал Арман Ғалия, бүгінгі тойларың құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Тіккен отаулары керек езікең, шаңырағы биек. Екі жаққа мейірімді болсын. Екі жаққа тең жақсылықтарын көрсете берсін. Жаңында үлкендер ақ тілектерін айтып отыр ғой. Сол тілектер пешенің құлағына шалынсын. Той ұзағынан болсын, барлықтарымызға жұғысты болсын. Сонау Қызылордадан, Қазалдан, Құмжиектен келген ағайындар бар. Барлықтарына жұғысты болсын той. Әрдайым осындай той тойлап, тек қуаныштарда жүре берейік. Тілектің бәрі қабыл болсын. Құрметті тойға жиналған тойшы қауым, бүгінгі мынау бас қосып жатқан Ардақ пен Леляның тікен отауының шаңырағы биік, босағасы берік болсын. Іші жанға толсын, сырты малға толсын. Сәлі апа, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Арман Ғалия, бүгін балдарыңызды үйлендіріп, үлкен той жасап жатсыздар ғой ұлан асыр. Тойларыңыз тойға ұласын, балдарыңыз бақытты болсын. Жайған дастарқандарыңыз тек қуанышқа, тойға қызыққа жайылсын. Не дейміз, бәріңізде құдаларым, қыздарыңыздың келген жері құтты болсын. Осы шаңыраққа тек құт, береке, бақыт әкелсін. Той тойға ұласын. Ағана, енді өлең жолдарын білдірейін. Күй тартылып, барлық ойын ойналсын. Ана күліп, жастық шағын еске алсын. Басқа тойды тойламасаң тойлама. Екі жастың бақыт тойы тойлансын. Барыңды да, нарыңды да сал соған. Ата бабам осы тойдау аңсаған. Баласына бір той жасап бер алмай. Бұл өмірден өтіп кеттау қаншадам. Асып тұрған, тасып тұрған шағыңда. Әй арман, шығын шығып, кетер ау деп қамықпа. Шыққан шығын, орны толып оңалар. Ардақ дайын, ұлыңмен, Лейле дайын. Келінің тұрса алдыңда, қыз дегенің қонақ қой ол қашанда, төбесіне алтын құйып бақсаңда, шаңыраққа ие болып қалатын, олдың аты, ол ғой шіркін қашанда, тойларыңыз тойғыласын. Азғандай жылығымыз.
da. Siz ana aytkan sayın dağısınız kötürlüp baradır da. Mən siz üçün wayındap kettim. Apa, keremet dağıs qoyup aytdınız. Keremet öylen şumağın oqdınız. Hol soqpoyaq atnaşı sponsor taqoy priz. Naş sponsor Elubay Corporation. Elubaylar aman bolsun. Na, qalğan Elubaydın toyında aytasızlar. Tir bolsanızlar etir, oğan jetkisin. Joq, jetkisin de. Qoy. Ha, sizler ya. Мына сиздердин 40 жандарыңыз бар го? Нишаным со. Мына Матай деген көге сөйледиңиз ба сиз? Ой жаным ашин, бул Матай деген киши өзүнүн кайрымдык кору бар, элдин камын ойлоп жүрөт, үй жокко үй алып берип, отун жокко отун алып берип, машина жокко машина алып берет. Өзүндө бир шаш жок. Ишк мен халыктын камын ойлоп жүргөн жигит осындай болот. Бир кол сок коёкчу Матай агабызга. Assalamu alaikum toyga jinalgan qavm. Toylaryňyz toy galasyn. Mana qudalar kelgen qadamlaryňa gül pitsin. Baldar baxtly bolsun qudalar. Saýla apay. Mana baldaryňyz baxtly bolsun. Areke galya. Dendleriň saw bolsun. Osy baldaryň gyzyklaryň köre beriňler. Bulay endi jaqsy okan joq bolsa baxtly bizler. Tosyna aýta almaýmyz. Köpde Sol din soğukların bolsun, sami galni baldar baxtlı bolsun. Rahmet. Ha? Sizge ne beresin? Jok, biz sizge beremiz, siz qoy bärine beretin. Boldu, boldu, qosılat. Alma gül, qosılasın qoy. Ya, qosılam. Qosılam dep atır. Boldu ma? Kelinizdir, qurdaslar men, gruppalaslar men. Foto na pamet. Жарайт. Апам сурады ғой. Балалар, кім футболистер? Come on. Ма, сендердің әке-шешелерің, бұл кісілердің әке-шешелерің балалармен бір фотоға түсікші деп жатыр. Ма, кім Елубайлармен күнде түсіп жүріп қой дейді. Ал. Рахмет. Мен 2 жас салып қалайын, қалғандарыңыз әдемі дастарханға барып отыра қалыңыздар, төрлете қалыңыздар. Мен сіз билет кім ақ кептір, просто тамақтарын суық болады ғой. Шайларыңыз кеп атыр, иә. Той иелерінің группалас класстастарына қол соқып отырыңыздар, қадірменді меймандар. Алла разы болсын тілектеріңізге, ниеттеріңізге рахмет. Ал 2 жас ортаға келдіңіздер, бері қарай жақындаңыздар. Арнайы сіздер үшін деп дайындатылған ата аналарыңыздың қолынан шыққан махаббаттарыңыз тәтті болсын деген ниетпен тәттінан торт студио. Встречайте свадебный торт наших молодоженов. Вот! Большой метровый торт. Вау! Қарандаш, қандай керемет төрт қабатты аппақ торт гүлдермен өрнектелген. Браво! 575 мың алынған. Сүйдеп айт деді сені маман. Алғанымызды айт деді. Ал, екеулеріңіз менде азық жоқ, сенде жазық жоқ деп айтты. Бір үзімінің кесіп алыңыздар. Бір кусок, хватит. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us
Allah versin sizler bulat. Kalay. Tatlı mı? Küçte. Tatlı mı? Küçte. Tort koyundu bu. Tatlı bol tort. Kazır kalgan tortta sizlerin barlıktarınızga taratat. Sizler de osu keremet mahabat tatlı nanın ağızı estirdegen niyettemiz. Al. Endişe. Allah versin sizler. Ruhsat. Aha. Kulat olmaz. İlk jas kendinizler. Осы жерде дұрыс па? Қадірменді меймандар, қазір барлығымыз екі жастың алғашқы махаббат биін тамашалаймыз. Махаббат биін сіздер үшін сомдайтын не поверите? Kim gelgen? Miras Jügünösüp. Kel almay kaldı. Kel almay kaldı. Negize kelgisi keldi. Amber. De otur. Almatta eken. Şişesi geldi koy kulağına bugün. Bırak özü kel almadı. Kel almasa da änin sizlerge joldadı. Sol änine bileninizdir. Eki jasının mahabbat biye. Sezimde görem, bahtka dolu kezimde görem. Şaralanganda, canım ağırganda, senin benim dilim. Senin gözünden ömürde görem, gerçeksiz taza kezimde görem. Tek bir özünden gana söyle görem, canım kurmdegen özgeden. Şarık verdim şanga karanga, emde baldın eski jaramda. Mende senin barın bolamın, bağın bolamın. Janın bolamın, jarın bolamın. Sen men, mağınalı mende menin ömürüm. Men men, jaylanadı senin nazik kömelin. Birimizge birimiz, sağdır tandağın. Janlarımız bizdeki. Senin canında şınayımın ne? Şadırayımın da şınayı küle. Kın baksın mağın, nâle de jın baksın. Sen de jandı istege. Senin canında armanğa senem. Jarık tülüye, jalğanğa senem. Tek bir özünden kalna söyle görem. Janın pırmbegen özgeden. Jarık verdin janğa karanğı. Emdeb aldın eski jaramdı. Ben de senin barın bolamın, bağın bolamın. Janın bolamın, jarın bolamın. Sen men, mağınalı mende menin ömürüm. Men men, jaylanadı senin nazik kömelin. Birimizge birimiz, tağdır tağdağa. Menin ömürüm. Menin men. Jaylanadı senin nazik kömelin. Birimizge birimiz. Tağdır tağdağa. Jandarmız bizdekiz. Jandarmız Давайте, дорогие друзья, всем залом! Кол!
Тықтаймыз! Бұл құрмет қошеметтің барлығы сіздер үшін деп айтамыз. Енді мына жерге келдіңіздер. Молодцы. Керемет. Ал, енді балалар. Балалар. Дети. Дети. Уходите. Шешен қайда? Осындай бағала шағаларың көп болсын. Мына барлықтарыңыз жүздеріңізді тағы да назарларыңызды бер қарай бұрыңыздаршы. Внимание! Дети, бөжей. Бөжей. Осы айтқанда кезінде біз жоқ болып кетші едік. Кірген жақтан шық болшы едік. Қазір оларды олай қорта алмайсың, ә? Қалың қалай? Керемет. Бәрі ойдағыдай? Ойдағыдай бәрі. Мәне бен күшені, немен айтыш? Бәрі ойдағыдай, керемет. Ай, болды, машалла. Мына, вы не поверите, жана антракта маған невеста тақалды дейді. Тамада, вы же опытные, говорит. Я говорю, да. Вы знаете, вот всегда, говорю, мы не успели жениться, говорит, мы вот с Ардахом спорим, дейді. Вот скажите, на свете кто же умнее? Умнее? Женщины или мужчины, дейді? Ну, я говорю, ну, не знаю, дейді, да? Вот он конкретный, был первенщик, дейді. А то Ардах тоже со мной спорит. Я тоже говорю, что женщины тоже умнее, говорит. Я говорю, хорошо, но проблем. Так что просто для вас по просьбе сіздердің сұрауларыңызбен мына жерге келші невеста. Come on. Ардах. Екеулеріңіз просто мына экранға қарайсыз. Экран алдындағы. Көке. Жаным айым, бағана той басталғаннан жүрген солай. Молодец. Әйелім, бақыты шығар. Смотрим на экран. Игра очень проста. Сізге әйелдер білетін, әйелдер қолданатын затты қоямыз. Ал сізге наоборот еркектер білетін, еркектер қолданатын затты қоямыз. Кім көп табады, жаңағы сұраққа жауап береді. Жеңіліп қалам деп қорықпайсыз ба? Қорықпаймын. Ойбай. Микрофонды шен шығарыңыз. Сіз қорықпайсыз ба? Корпай. Уйбай. Корпай. Ну ладно, сами решает. Өздері шешсін, араласпаймын. Еркек есі еркек, пусть начинает еркек. Бірінші картина. Что это? Әйелдердің заты? Помада. Музыка потише. Помада. Қол соқпай, қошеметтеріңіз дұрыс. Помада. Аха. Енді дәл осындай легкая картина саған еркектердің заты. Мынау не? Трубы. Трубы? Помадаға қарап, пластмас деген жоқ қой? Трубы емес, бұл кардан. 1-0. Молодец, шабалақтарыңыз. Красавчик. Келесі, математикалық. Неше болады? 30. Не деген бас? 30. Дәл осында математикалық сұрақ саған ұлайла, неше болады? 4. Ау? 4. 4? Ответ 12 болады. 12. Вот, например, он знает. Неше болады? 12. Мысалы, ол қайдан біледі? 12 болатын. Он знает, умный. Ладно, поехали дальше. Атақты теннисші. Кім? Мария Шарапова. Мария Шарапова. Дәл осындай теннис сұрағы саған. Мынау кім? Бәрі біледі. Кім? Феринальд. Феденальд?
Это Роджерт. 3-0 шабалақтарыңыз. Мысалы, сен білесің ғой, кім ол? Бұл Роджер Федерер. Роджерт, мен біліп тұрмын бала. Қайдан біледі Роджер деген? Молодец, поехали дальше. Мынау не? Обручальные кольца бұл. Обручальные кольца. Дәл осындай сұрақ саған, Лейла. Мынау? Алтын сақина. Ау? Алтын сақина. Алтын сақина? Нет, это просто золото. Сақина не надо, я. Просто золото. Ничего страшного, поехали дальше. Мисс Америка, аты фамилиясы кім? Оливия, көрбетім Калпо. Оливия Калпо, молодец. Қайдан білет, мисс Американы танып тұр ғой. Молодец, поехали дальше. Мынау ше? Кім? Бодибидер. Жоқ, мисс деп айтқан жоқ қой, атын айтты, фамилиясын айтты. Мынау кім? Білмей. Примерно қараш. Не знаешь, да? Вот, например, сен білесің ба? Я блин. Міне, білет. Аты фамилиясы не важно, главное біледі ғой ол. Молодец, 6-0, красавчик келе жатырмыз. Неше қозы? 7. Айтсайшы, неше қозы? 7. Айналайын, көзіме тура қарады. Айтшы, неше қозы? 7. Мен сен үшін шырпыр болып отырмын мына жерде атак. Өтірік нетпей айтсай дейсің. 6, 6. Өзінше болмаш. 6 қозы. Жарайды, нағанды 10 айын қояйық, кеттік. Неше құмырсқа? 7 десейш. Тұр басайын ол сияқты, 7 деп. Неше? Примерно? 105. 105? Вот правильный ответ. Неше? 7. Мынауын қуама негізі. 7-сінес. Ладно, дальше продолжать смысла нет, потому что счет уже 8-0. Шапалақ құрмет қошемет. Браво! Ардақа! Ну, здесь невеста, ты не обижайся, ладно? Потому что эту игру Ардақ заказал мне. Содан кейін ғой, ренжімейсің ғой, конкретен шешіп тастайықшы деді тойдың алдында, қайын жұрттың алдында. Я говорю, хорошо дедім, содан келдім, шешіп тастадық. Ладно, Ардақ, главный болып жүре берсің, қайтесің. Сен бір қадам артта жүрсең, сенен бақытты әйел болмайды деп ойлаймын бұл өмірде. Тек қана осының қасында, осының разылығын алсаң, сен Алланың разылығын аласың. Сондықтан да бұл кісінің жұмағы әке шешесі болса, сенің жұмағың осы жігіт. Осы қасында бол, еркекті төрге де, көрге де сүйрейтін әйел дейді. Барды да жоқ қылатын, жоқты да бар қылатын, нада бойды чорт қылатын да әйел дейді. Қасында тұрған күйеуіңді құл ғып ұстама. Құл ғып ұстасаң, сен құлдың әйелі боласың. Қасында тұрған күйеуіңді патша ғып ұста, сонда сен патшаның әйелі боласың. Соны ұмытпа. Бақытты бол, бақытты бол деп береді. Енді соның бәрі мына кісіге байланысты екен деп сенің аяғыңды аспанға көтеріп жатып алма. Саған да байланысты. Қош екеулеріңіз бір бірлеріңізге жақсы қарап түсініп, бір бірлеріңізді сыйлап өткенге не жетсін. Қол соғайық, қошаметпен шығарып салайық. Жасар! Мен ортаға сол екі жасымыздың екі жағында отырған жігіт жолдас, қыз жолдас бастаған барлық достарын, құрбыларын, подружка, кластас, группаластарын және футболист достарын ортаға шақырам. Келіңіздер! Все, друзья! Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сен-Тропе, когда твой взгляд... Давайте, друзья, веселей! Если тебя рядом нет, зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сен-Тропе, когда твой взгляд светит ярко, в этом смысл одно. Ал, қош келдіңіздер. Жақсы тілек ниет өздеріңізден болсын.
Сақалды намастайық. Сақалды иман бар дейді. Иманды жігіттер. Баршаларыңызға ассалам алейкум. Қайырлы кеш. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Біз Ардақтың кішкентайынан өскен достар боламыз. Және Абай туралы айтып отыр ғой, кішкентайымыздан бірге өстік деп. Дәл солай біз 7 жігіт 1-ші класстан бастап, 1 класта, 1 группада, апта сайын жарыста, былайша айтқанда отбасымыздан көрі бірімізден өміріміз көп өтті. Сондықтан бізге Ардақ туған бауырымыздан жақын болып кетті. Лейла да дәл солай біз қаншама жыл білеміз. Өте жақсы жұп. Ең бірінші алғыс әрине ата-анасына, Арман аға, Ғалия тәте, сіздерге айтамыз. Осындай той жасап жатқандарыңызға, балаларыңызға бақыт тілеймін. Немерелі, шөберелі болғаныңызға, шөберелі қолынан су ішуге сіздерге нәсіп етсін Аллах тағала. Жастарға енді арасында бірінші үйленген мен, сондықтан жастарға деп айта берейін. Жастарға бақыт, ең бастысы денсаулық. Себебі бұл өмірде байлық барлығы келер, тек қана денсаулықтан басқасы. Сондықтан денсаулық, салихалы ұрпақ тілеймін сіздерге. Құдаларға айтам, еш уайымдамаңыздар, Астананың бетке ұстар баласы. Шынымен де солай, себебі мектепті жақсы оқыды, ЕНТ-дан мектепте ең көп жинаған бала, футболда әлі күнге дейін жоғары лигада ойнауда. Сондықтан еш өкінбейсіздер. Лейланды білеміз, Лейла өте жақсы қыз, біздің арамызға сіңіп кетті бірінші күннен бастап. Сондықтан тек қана бақыт алдағы жолдарында. Соны тілейміз сіздерге, жақсы тойлап, көңілді күйлеріңізбен қайталаңыз тілектеспіз. Thank you very much. Здесь Лейла, сенің барлық құрбыларың шықты ма? Все подруги вышли, да? Ардақтың достары, бәрі барлығы шықты ма? Лейланың да достары бәрі шығу керек. Все. Все вышли, да? Здесь мынау артта отырған қыздар олар емес пе, бұлар? А? Шапша. Рахмет. Құрметті Арман аға, құрметті Ғалия тәте, бүгінгі жасап жатқан тойларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін өте керемет жақсы той өтіп жатыр, өте қуаныштымыз. Осының барлығы сіздердің арқаларыңызда деп ойлаймын. Өйткені Ардаққа жақсы тәрбие беріп, арамызда осындай жан досым, достойны досым жүргеніне өте қуаныштымын. Шыны керек, Ардақ енді қай жағынан болсын, сабақ жағынан болсын, футбол жағынан болсын, спорт жағынан болсын, жігіттілік қасиет жағынан болсын, ешқашан да абыройды жерге төкпеген бала, абыройлы, достойны жігіт. Енді Ардақ, Лейла, бүгінгі тойлармен шын жүректен құттықтаймын. Сендерге тілейтін біріншіден денсаулық, өмірде қоса Құдай болып бір-біріңді қолдап өте беріңдер. Өзіме не тілесем, соны сендерге тілеймін. Құдай қаласа, балаларың көп болсын, ұрпақтарың көп болсын. Сол Алланың назарында, бақыттың базарында болып жүре беріңдер. Жақсы көрем. Ассалам алейкум барша қауым. Тәте, көке, сіздердің бүгін тойларыңыз құтты болсын. Біз енді 97-лердің атынан мен сөйлеп отырым. Ең бастысы, бала шағаларыңыз бақытын көріңіздер. Осы алдарыңызда жүріп, қуаныш алып келіп, немене сүйдірсін. Енді Ардақ, Лейла, сендерге ең бастысы денсаулық, бір-біріңді тыңдаңдар. Алла тағала жақсы потомство берсін енді. Ең бастысы бір-біріңді түсініп, Аллахтың қалауымен бақытты болып жүре беріңдер. Той құтты болсын. Осымен болды. Баршаларыңызға көп рахмет. Мен бірау сөз айтып жіберейін. Бірау сөз қазір абай айтасыз. Бірау сөз айтып жіберейін. Мен осы балдар осыдан 18 жыл бұрын осы Ардақпен бірге бірінші класстан бастап тренировкаға барып, мен бұларды талай бір машинадан бұл сұрап, мен тренировкада алып қайтатын, алып баратынмын. Осы отырған жігіттердің бәрі кезінде Астана 97 деген молодежный команданың ойыншылары. Мынау Ильяс, Алишер, Саят, мен бәрін жақсы білемін кішкентайынан. Үлкен жігіт болды, Жоламан екі бастан көрші біздің Ардақтың досы. Енді осы жерде бір жігіт бар, мен бір ерекше айтып жіберейін. Осы қазақтардың ішінде Мадрид қаласында, Испанияда, Атлетико Мадрид командасында гол салған единственный и последний қазақ Ильяс. Мынау Ильяс, фамилиясы Қуанышбай. Қазақстан осы Астана 97 командасында сол Лига чемпионовта бізге қуантқан, гол салған, ұтылып қалсақ та, бірақ сол гол біз ұтқандай болдық.
Сосын, бір жайтты қосым келеді. Енді Ардақ, былайша айтқанда арамыздағы жалғыз қалған кәсіби футболшысын. Енді саған бір жеке өзімнің тілегім. Құдай қаласа, бірінші лигада ойнадың, екінші лигада ойнадың. Енді бір нәрсе бар, Қазақстанның ұлттық құрамасына шақырту алсаң, Құдай қаласа, осы жақтағы 300 адам, 400 адам бәріміз Астана аренаның төрінде саған жанкүйер болсақ, одан басқа тіпті саған кітап жазсақ та ұят болмайды деп ойлаймын. Құдай қаласа, соған жетейік, иншалла. Ардақ Лейла, тойлармен құттықтаймын. Далада өсер жапырақ, келмейді ау бірақ жасықшақ. Тіледім сіздерге үш тілек: өмір, достық, махаббат. Не ғой? Футболист достар ғой, иә? Иә, классас футболист. Енді футболистер көрініп тұр ғой, мыналар енді точно футболист емес енді. Иә, мына шыққандар. Иә, тренер ма бұлар? Рахмет, тренер болғандар рахмет. Болды ма? Подружкалар сөйлеген жоқ қойдың, по-моему. Қызылдас, кеш. Дружка. Мінекей. Арман аға, Гали апа, Ардақ, Лейла, поздравляю вас с таким счастливым, знаменательным днем для вас, двоих, для ваших семей. Самое главное, любите друг друга, уважайте друг друга, заботьтесь друг о друге. Вот. В общем, любите, пускай у вас все будет хорошо. Давайте собираться только по хорошему поводу, побольше детей вам. Вот, все, всем, кто здесь есть, всем тоже хороших дней, хороших событий в ваших семьях, достатка, счастья и всего самого хорошего. Спасибо. Спасибо тебе, Рахмет. Очень прекрасно поздравила. Сегодня прекрасный день, потому что вы сказали себе «да». «Да», сказали вы сегодня. А, Волдема? Давайте на счет 3-4. Все вместе сядем. Или давайте пофотографируемся на память. Она же Хастар Набар. Donne-moi une suite au Ritz. Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel. Je n'en veux pas. Donne-moi une limousine. J'en ferai quoi? Pa-pa-la, pa-pa-pa-la. Offrez-moi du personnel. J'en ferai quoi? Ортаға қараңыздар, той иелерінің дайындаған нандай керемет супер приздары бар. Бағалы сыйлықтар. Но той иесі маған айтты, каким-то образом тамада раздай всем бесплатно, деді. Я говорю, бесплатно тарата алмайым, каждый приз надо заслужить, деді. Правильно? Так что, маған ортаға. Осы приздарды алатын. 50 жасқа дейінгі 4 немесе одан да көп бала тапқан әйелдер, ортаға келіңіздер. Есть такие женщины, многодетные. Выходите. 50 жасқа дейінгі. Выходите. Давайте поддержим. Оп! Қуаныш. Честно, кім? Кім шықпай атқан? Кім? Неге? Неге ұялып атсыңдар? Осы тапқан кезде ұялған жоқсыз, келсеңіздерші. Бала, өздеріңіз кім? Неге ұяласыздар? Ваши же дети. Кім шықсай, кім беріп атыр бұндайларды? Ей, нандай приз үкіметте беріп атқан жоқ, шық. Жарайды, мөлдір алмаймын дейді. Рахмет. Ортаға шықты. Ох, шіркін, артынан. Мына жерге тұрсыншы, қызым, не болды? Аха. Иә. Тағы да бар ма?
O, ortağa çıkan mına analarımıza bir kattıra kol soğuk koyunuzlar. Bravo. Есіміңіз? Жан Асыл. Ау? Жан Асыл. Жан Асыл. Машалла. Алла берген? А? А? Аллаға шүкір, төрт балам бар. Төрт бала. Есіміңіз? Жанар, төрт балам бар. Ойбай. Төрт бала. Естеріңізге салам, суперприз бізде біреу. Араларыңызда тек қана бір адам ғана суперприз алып кетеді. Ол кімге бұйырады, оны қазір көреміз. Ну что ж, Жан Асыл ханым, сізде де төртеу, сізде де төртеу Алла берген. Бірақ, жасыңыз қаншада? 40-та. 40-та. Сіздікі? 50-де. А? 50. 50-де. 50-де, сенсің мен 50-ге дейін деп шақырдым ғой қызым, ау. Немене шығып алғансың сен? Ой, бай, мынау да келген ба? Өтіп кетем деп ойладыңыздар ма? Жарайды. Екеуін ренжітпек, бір 50-ге бір шабалақ ұрып қояп, бір құр қол жібермейікші. Шабалақтарыңыз, браво. Ана кісіге бере салыңыз. Браво. Ал. Тұра беріңіз. Сіздің есіміңіз? Айжан. Айжан, Алла берген? Төртеу. Төртеу. Жасыңыз? 49. Типа, 50-ге келген жоқ мен әлі. Өзіңіз 50-ге дедіңіз. Бірақ мына кісіңге 40-та, сіздікі 49-да. Рахмет қызым. Жарайды, мынандай жақсысын берейші бір. Мынау өте жақсы приз. Суперприз болу үшін қызым 49-дан сәл төмен болу керек. Сәл ғана ше. Рахмет, қызым. Молодец, сіз вам прям везет. Есіміңіз? Жадыра. Жадыра ханым. Алла берген? Төртеу. Төртеу. Жасыңыз? 49-ға енді келем. Сізге дұрыс емес, да? Біз 35-ге дейін, 4 ба, 5 баланы дүниеге әкелдім, 35-ге дейін. Сосын шығып едім ғой, болмаса шықпайтын едім. Өзім ұрсып кеткеніңіз? 49-да болғанда мен кінәлім ба? Неше осыған рахмет. Жан Асыл, молодец. Такс. Есіміңіз? Ұлтуған. Ұлтуған? Туды ма екен ол? Неше бала? 4 ұлым бар. Машалла. 4 ұл туған ғой? 4 ұл. Сіздің төртеу, жасыңыз 40-та, сіздікі? 40-та. Ух ты, вот это война. Ну-ка, жеге тұра қалыңыз. 40-та. Қай ай? Январь. Сіздікі? Шілде. Кете бер онда. Шабалла, құрмет, қошемет. 4 ұлыңыз аман болсын. Төрт салиқалы келін әкенсін. Аба. Амин дейсің. Есіміңіз? Ғайни. Ғайни ханым. Алла берген? Бесеу. Бесеу. Пока. Пока. Кететін уақыт болды. Ой, жаным, молодец, апа. Апа деп бұл ғой? Апа. Жарайды. Есіміңіз? Гүлнар. Гүлнар ханым. Алла берген? Жасым 25-те, 7 балам бар. Жоқ, 25 деген шіли енді бар ғой. Иә, жоқ. Жасыңызды айтпай қойыңыз. Алла берген неше бала? 4 балам бар, 43-темін. Кекші бар. Сол өтіп кетем деп ойладыңыз ба? Ей жаным, машин. Неге 7 деп айтты? 7-ге жеткізейін деп жүр ма? Сіз сияқты 50-ге дейін. Ей жаным сен. Ол үшін бар ғой. Күйеуім мына кісі сияқты болу керек қой. Ей жаным. Молодец, тұра беріңіз. Есіміңіз? Гүлмира. Гүлмира. Алла берген?
4 бала. 4 бала. Но 5 дегенде неге кете бермедің Гүлмира? Өзіңше призді күтіп тұр ғой. Рахмет Гүлмира. Аман болшы Гүлмира. Ал, есіміңіз? Айман. Айман. Алла берген? 5 балам бар. Финал. Жасыңыз? 36. Серьезно ма? Сіздің жасыңыз? 45-тен. Скоро 46-ға толам. Мә, вообще не похож, да? Мен ойлаған жоқпын. Где-то мен шын ойладым. 44 па деп. Бірақ сізге мына сыйлық, қол соғай қошеметтеріңіз. Алла разы болсын. Суперприз побеждает шабалақтарына! Айни! 5 баласы бар машалла. 36-да. Я? Сыйлығымды мамама берейін. Өмірге әкелген. Неге? Енді мен өмірге әкелген мамам ғой. Мамам болмаса, мен ала берген 5 балам қайда? Мамаңыз емес, ол күйеуіңіз ғой. А, жарайды. Негізі күйеуіңіз болмаса 5 бала қайдан болады деген сияқты ғой енді. Мамаңыз қайда? Қайсысы? Ай, жаным аш. Ап, ап. Ардақтың әжесі менің мамам. Сүйрі? Ардақтың тәтесімін. Сонда кісінің? Арман ағаның қарындасымын. Вот она что, сіздер семьяларыңызбен сондай екенсіздер ғой. Асыл тұқымды болып тұр ғой мыналар. Қосағай, қошемет. Ей, жаным аш. Рахмет. Алла разы болсын, апа. Рахмет. Күйеуіңіз осы жерде ма? Қайда күйеуіңіз? Күйеуі қайда? Қане. Аты кім? Ернат? Ернат. Жатпайсың, ә? Молодец, дұрыс. Қазақтың санын көбейте беріңіз. Ереке, Алла разы болсын. Рахмет. Ал енді мына жерде тағы еще один суперприз. Кто забирает? Ортаға. Қаля, жүргізе берейін, аха өзім. Рахмет. Қалдарың қалай, балалар? Ей, жандары сол. Исчезните. Ладно, мен айтам. Ортаға. Ата енесімен, немесе атасымен, енесімен тұратын келіндер, ортаға келіңіздер. Есть такие келіндер, который живет вместе с родителями, жениха. Кім? Куда шалар? Бар ма? Әміні, ұялмаңыз. Ал, ұялмаңыздар, келіңіздер. Жоқ, ол кісі қалды ғой. Есіміңіз? Айнұр. Айнұр, кіммен тұрасыз? Атам, енем, күйеуім, балам. Неше жыл? Төртінші жыл. Төртінші жыл бірге тұрасыздар ма? Иә. Құтты болсын. Енесімен тұратындар, менің білуімше, ерте тұрады. Нешеде тұрасыз? Жетіде. Жетіде. Қол соғып қояйық, рахмет. Есіміңіз? Отагөз. Отагөз. Кіммен тұрасыз? Мамам, папам. Неше жыл? 11 жыл болды бүгін. Ойбай, мынау күнін санап жүр ғой мынау. Бірақ күніне дейін санап жүр. Бүгін 11 жыл болды. Мен әлі тұрватырмын деген сияқты айттыңыз ғой сіз. Сегодня уже әлі. Кто заберет меня деп. Нешеде тұрасыз? 6-да. 6-да? Молодец. 7. Пока. Бір сағат жаттым ғой. Елдің келіндері ерте тұрватыр. Рахмет. Есіміңіз? Асыл. Асыл. Кіммен тұрасыз? Отбасыммен, енем бар. Неше жыл? 17. Ооо.
Нешеде турасыз? Бесте. А? Сүйір салон бол. Сүйір салон? Ауылдан келдіңіз бе сіз? Ауылдан келдім. Бесте деп айтуым керек еді. Кете бер. Ботагөз. Саған бүгін ровно 11 жыл, Ботагөз. Ерден 11 жыл бір күн болады, Ботагөз. Есіміңіз? Сәуле. Сәуле. Ал, кіммен тұрасыз? Ата-енеммен. Ата, қанша жыл? 2 жыл. 2 жыл? Ойбай, сып-свежая пока да. Жақсы. Нешеде тұрасыз? 7-де. 7-де. Елдер 5-де тұрып отыр. Мә. Бар, бар, қарай ұйықтай бер. Есіміңіз? Мөлдір. Ой, сіз тұрмайтын сияқтысыз ғой, Мөлдір. Құдай, Мөлдір, сіз жататын сияқтысыз ғой. Енеңге өз оятатын сияқты ғой. Мөлдір жаным, тұра қойшы деп. Нешеде тұрасыз? 4-де тұрамын. 4-де тұрып пішенге барамын. Қайда барамын дейді? Пішенге барамын. Пішен? Пішен деген нәрсе? Шөп оруға ма? Бірақ түрін ұсықсап тұр шөп ұрғанға. Пока. Асы, ренжімеші енді. Елдер пішен оруға ұрғатыр, сиыр сауға емес. Аман бол. А? Осы сыйлығымды... Ойбай, неменесіңдер? Мына жерде мода қылып алдыңдар ма, біреуге бере сал? Құдағай бар еді өзімен. Осы Лейланы алуға барғаннан бастап билеп жүрген қызыл көйлекті Құдағай. Сол кісіге ма? Тұра тұрыңыз онда. Шара Құдағай ма? Пожалуйста, беріңізші. Пожалуйста, қол соғайық. Шара, мен өтірік айтып саған 5 тұрамын деп. Рахмет. Рахмет, Шара Құдағай. Шара Құдағай, сіз кіммен тұрасыз? Ешкімнен. Рахмет. Асыл, кете бер енді. Болды енді Асыл. Қадырдан Құдағай көбірем. Ух дей, келдіңіз. 4-де. Есіміңіз? Әйгерем. Әйгерем. Ойбай, Айгерем дегеннен кейін түсінікті болады, қандай тілмен сөйлесу керек, а? С кем живете? С мамой, с папой. Ойбай, мына бәрі ене десе мынау мама, папа дейді. Походу жақында ғана келдің ғой деймін? 9 лет, 9 жыл. Ой, молодец. Нешеде тұрасың? Ұйқым қанғанда. Ұйқым қанғанда? Ойбай, Құдайым ай, сіздің ұйқыңыз нешеде қанады? Әртүрлі. Әртүрлі? Жаным, мына кісінікі вообще қанбайтын сияқты ғой. Жоқ, бір не бар ма? Будильник бар ма? Будильник бар ма? Это же Құдаша. Рахмет, қол соғай, қошеметтеріңіз. Ау. Қайлан туған жеңгесіңіз. Немен есті? Лейла да ұйқы сақтанған кезде тұрсын. Пожалуйста. Сен өздерің нелеріңді бізге пиқайт етпендіре. Лейла, не слушай ее. Кетші бар. Құртпашы кейіне. Тыныш кетпе, тыныш кетпашы. Біздің келдің үгіттеме олай. Рахмет, келіңіз. О, Құдаша. Есіміңіз? Данагүл. Данагүл, кіммен тұрасыз? Ата-енеңізбе. Неше жыл? 10 ай. 10 ай? Алшаны. 10 ай? Сережа? Ойбай, сып-свежая, свежая перегінная. Нешеде тұрасың? Иногда 6-да. Кейбір кезде 9-да. 9-да? Ей, жаным, әшің, рахмет саған. Молодец, жақындағаны келді. Ата енем бар ма осы жерде? Ақтөбеде. Ақтөбеде, сәлем айт ата. Молодец. О, атыңыз? Ардақ. Ардақ ханым, нешеде тұрасыз? Таң намазына. Таң намазына? Нешеде? 4-те, 5-те.
Конкретно бір уақыт. Таңнамаз басталғанда тұрамыз. Енді қысты күні таңнама саға 9-да кіреді. Оқ, 9-да кірмейді. 8-де кіреді. Енді... Шатасып қалдыңыз бұл уақыттан? Конкретно бір уақыт. 4:30. 4:30. Сіз? 4. Қайтпайды ғой мына 4 деп ше. Енеңіз осы жерде ма? Жоқ. Енеңіз қай жақта? Ауылда. А, телефоны бар ма? Жоқ. 90-да келген бір нем белгі болмыстай. А, күйеуіңіз осы жерде ма? Жоқ, ауылда. Телефоны бар ма? А? Алшы. Звондашы қазір. Звонда. Сіздің масканыңызды шешемін қазір. Я покажу тебе, что такое пшен. Пшен. Ну давай, кюн, набери мне кюн. Быстро. Кюн көтермесе, көтертем. Бір түрлесе деген, кюн не көтертем деген. Ауылда сет ұстамайды, өтірік сұлтауларды айтпа. Чода жанып атсың ғой. Сіздер алыраспаңыздар. Көреміз қазір. Ой, бама, күсі күйуін атын ұмытып қалдыма, өтірік лист айтып тұрған не бейді? Қайсысы? Есіңіз кім? Мөлдір. Мөлдір. Мен қазір алло деп тұрсам, күйу бір түрлі оқ болар, ә? Алло? Нұрлыбай? Қалыңыз қалай? Мына Мөлдір сіздің жұбайыңыз ба? Мен мына тойдағы тамада едім. Сұрайын дегем. Мына жұбайыңыз таңертең нешеде тұрады? Ерте тұрады. Ерте тұрады? Ровно айтыңызшы, нешеде тұрады? Нұрлыбай, рахмет саған айналайын. Аман бол, Нұрлыбай. Алтта тұрады, алтта дейді. Жаным әшейін. Не болса да, екеуіне бөліп жармаймыз, дұрыс па? Екеуіне мықты қол соғайық, мына кісіге де. От души бір шапалақ. Төртте дейді ғой. Пішенге барам дейді жүр. Қап қараңғыда қайда пішен? Айтып беріңізші. Ауылдасымыз ол келіннің 90-ға жақындап қалған ересі бар. Осы түскеннен бастап тыным таппайды. Магазині бар, магазин ашады. Сосын жаңағы сиыр сауады. Барлық ауылдың тіршілігін жасай. Мен сенім төртте, бесте, алтыда енді әркез әрқалай тұрады шығар. Төртте тұрады дегенде сенім. Апа, апа, сізге әңгіме жоқ. Бірақ, ана Мөлдірдің қасында сіз жатасыз ба? Ойланшы, жататын адам өзі айтып тұр ғой алтыда деп. Жататын адам айтып тұр ғой. Жататын адам білмейді? Неге білмейді? Неге білмейді? Білмейді, ұйықтай береді ол. Жоқ ғой, мынандай кісі орнынан тұрған кезде естіледі ғой кровать. Полюм кровать қимылдайды ғой. Түнімен картаға кетеді, таңертең алтыда келеді деп ұйықтайды. Қашан тұрып? Мына кісілер проблеманы айтып кетті ғой бәрі. Болды ғой, призм бердім ғой енді. Қол соқпай-ақ, қошеметтеріңіз, браво. Мына мен отдельно бір просто жаңағы мені неткен аға Нұрлыбайға передай вот это, пожалуйста. Күйеуіңізге. Ана массажер ғой. Браво, молодец, қол соқпайық, осындай апаларымыз төртте тұрады. Естіп жатсың ба, Лейла? Төртте тұрады дейді. Рахмет, жайналай. Ал, болды. Қалған бір сосын таратып береміз. Дұрыс па? Или бер жіберейін ба? Бермей ақ қойды.
Браво! Дәл осындай көңіл күймен кешімізді жалғастыра отыра мен ортаға барлық апа жездер, аға жеңгелерді, іні қарындастарды ортаға шақырам. Жанагүл, Болатхан, Ертуған Данагүл, Жанат Аян, Сәбит Асыл Данияр, Наркиз, Жанасыл, Ерлан Ғайни Ай, Ақтолқын, Рүстем Әсел, Еркебұлан, Айгерім Санат Бота Дәурен, Сәуле Думан Айдана, Сабира Дулат, Ақпота Дамир Аян, Нариман Әділхан Дамир, Айсылу Айым, Гаухар Диана, Ералы Айса Айзере, ортаға келіңіздер. Ал! Сөз айтайын ашуымды бас бас жүрегіңнің есігін қағып тұрмын аш аш бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас бас сағынып жүрсің дейсің бе сарығып қалсын дейсің бе ал қош келдіңіздер құрметті ағалары әпкелері жезделері ал ереке келдіңіздер жақсы тілектеріңіз Ал тойшы қауым, мына өте керемет кеш болып жатыр, Аллаға шүкір. Мына тамаданың арқасында езуіміз жиылмай жатыр. Мына ең басты осы тойдың себепкері біздің ардағымыз бен Лилияның бас қосу шаңырақ көтеру тойы. Не деймін, жандарым, мына шаңырақтарың құтты болсын құрып жатқан, үйдің ішінен үй тігіліп жатыр. Әрқашанда іші бүлдіршіндердің күлкісіне толы болсын, іші жанға, сырты малға толы болсын, берекелі, өнегелі отбасы болыңдар, салихалы ұрпақ сүйіңдер. Атанаңа екі жақтың атанасына адал еңбек етіп, рахаттарыңды көрсете беріңдер. Ал мына осы тойға жиылған барлық алтын уақыттарыңызды бөліп келіп, біздің қуанышымызбен бірге бағанадан бері бөлісіп жатқан ағайынға, туысқа, мына жолдас, жора жолдас, құда жекжаттардың бәріне алғысымыз шексіз. Мынау Арман ағамыз бен Ғалия жеңгеміздің мынау бүгінгі жасап жатқан тойына бәріңіз атсалысып жатырсыздар. Рахмет, Алла разы болсын. Сіздердің үйлеріңізде де осындай ақ келін түсіп, үлкен тойлар бола берсін. Мынау төрде отырған құдаларымыз, мың жылдығымыз жалғаса берсін, туыстығымыз. Осылай бір көрген білес, екі көрген таныс, мынау үшінші, төртінші уже біз туыс болып жатырмыз. Сол туыстығымыз арта берсін, сыйлы, құрметті болайық әрқашанда, төрден түспеңіздер. Ортамызда дорба да, жорға да жүре берсін. Мынау ақ жаулықты аналарымыз, аман болып, дендері сау болып, күш қуатты, күйлі болып, осы қала, әр тұратын қалалардағы балаларына шапқылап, тойдан шаршамай жүре берсін, жүз жасаңыздар. Бауырларыма осындай тойды атсалысып, бәріміз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, осы тойды атқарысып жатқандарыңа бәріңе рахмет айтам. Алла разы болсын, сендердің де балаларыңның тойларында бізде өстіп, тағы да шапқылап жүре берейік. Арман Ғалия, мынау енді үйге келіп түсіп атқан, мынау Лейланың қадамы тек құтты болсын, тек жақсылықпен берекемен келсін. Лейламыз бізге адал, мейірімді, ибалы келін болсын. Ардағымыз өзінің қайын жұртына адал күйеу бала болсын. Барлығыңызға осындай той тілеймін. Алла разы болсын. Рахмет сіздерге. Ал Ардуш, Ардушым менің. Былтыр Думанның тойында Думанға қоша ханым деп едім, мен саған балапаным дегім келіп тұр. Сен қанша келіншек алып, азамат болып, отау құрбатсаң да, біз үшін әлі көп кішкентай тәп-тәтті балапан болып қала бересің. Бәріміз үшін. Сені қатты жақсы көреміз. Мына Ләйлөк, ақ Ләйлөгіміз бізге сондай мейірімді, ибалы келін болады деп сенеміз. Екеуің бақытты болыңдар. Өмір жолдарың ашық болсын. Алла Тағала барлық мақсат тілектерің орындала берсін.
Сол барлық бауырларыма, туыстарыма, алыстан келіп отырған құда жекжат таныстардың барлығына рахмет айтам. Алла разы болсын. Осындай керемет тойымыздың куәсі болып, қуанышымызды бөлісіп отырған. Тойымыз тойға ұласа берсін. Сол балдар бақытты болсын. Ардөш, сені қатты жақсы көреміз. Атасының аппақ балапаны кішкентай. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Мына Ардақтың екі әжесі, Ареке, Ғалия, мына тойларың құтты болсын. Мына көпшілік қауымға жұғысты болсын. Ардақ, Лейла, бақытты болыңдар. Осындай үлгілі, сондай өнегелі отбасы боласыңдар деп сенеміз. Мына барша қауым, ағайын, туыс, мына жақын адамдардың бір-біріне бере алатын ең қымбат нәрсесі уақыт дейді. Сол уақыттарыңызды қиып қанша жерден жол жүріп келіп жатқандарыңызға, барлықтарыңызға да Алла разы болсын. Тек қана жақсылықта, қуанышта кездесейік. Ардақты ағайын, құрметті құдалар, кешеден бері мына бірнеше күн болды дүбірлетіп, мынау Арекең мен Ғалияның шаңырағында керемет той бүгінде жалғасын тауып жатыр. Себебі болып отқан, себепкер болып отқан мынау біздің Ардақ пен Лейла кеніміздің бас қосып шаңырақ көтеріп жатыр. Шаңырақтарыңыз биік болсын, керегесі берік болсын, іші тек қана қуанышқа толсын, балаларыңыз көп болсын, өбірлі шүбірлі болыңыздар. Құдалар, мына құдалықтарымыз мың жылдық болсын. Әрқашанда осындай үлкен тойларда жолға берейік. Осы отырған әрбір дастархан басындағы азаматтар мен азаматшалар, сіздердің де отбастарыңызда осындай дүбірлі той жалғасын таба берсін. Арекең мен енді Ғалияға тілеріміз тек қана бір ғана тілек, балалардың бақыты. Жастар бақытты болсын. Құрметті тойшы қауым, барлықтарыңызға той құтты болсын. Бүгін міне Ардақтай сері жігіттің Лейладай ару қызды қолына қондырған қуанышты күні құтты болсын. Шаңырақтарың биік болсын, керегесі кең болсын. Қазақстандағы ең үлгілі бақытты жанья болуларыңа шын жүректен тілектеспін. Бақытты болыңдар. Махаббаттарың мәңгілік болсын. Құрметті тойға жиналған тойшы қауым, бүгін міне үлкен ақтүйенің қарын жарылған үлкен той болып жатыр. Мына Нұрсұлтан қаласының төрінде осындай керемет тойханада баршаңызға той құтты болсын. Мына Ардақ пен Лейланың құрған шаңырағы биік, терезесі тең, керегесі кең болсын. Мына ел мақтайтын, жұрт үлгі тұтатын үлкен отбасы болсын. Үй ішінен үй тіксе одан да жылы болады дейді. Мына бүгін қатты қуаныштымыз, осындай қаншама ағайын туыс, құда жекжат, баршамыз басымыз қосылып, той тойлап жатырмыз, керемет той болып өтіп жатыр. Мына келген Ақтөбеден келген құдалар, мына Нұрсұлтан мен екі ортада салынған алтын көпірлеріңіз құтты болсын. Мың жылдық құда болыңыздар, Ардақ сіздерге 100 жылдық күйеу бала болсын. Балалар бақытты болсын, бізге де жұғысты болсын той. Сөйлемеймін дейді ғой. Сөйлейсіз ғой көге. Ассаламу алейкум, тойшы қауым. Мынау бүгінгі осындай қуанышқа келіп отқандарыңызға, барлықтарыңызға рахмет. Мынау Ардақ, Лейла, мынау шаңырақ құрып отқандарың, шаңырақтарың биік болсын. Екі жаққа да адал болыңдар, сыйлы болыңдар. Әрқашанда өстіп сыйластықтарың үзілмесін, бақытты болыңдар әрдайым. Бөпелерің көп болсын ол. Амин. Кімге? Ассаламу алейкум, құрметті қауым, құрметті құдалар, тірге шыққан қадамдарыңыз құтты болсын. Құдаларыңыз мың жылдық болсын. Ардақ алтын балдызым сіздерге жақсы алтын күйеу бала болсын.
Мажирде Ардактын эки ажеси отур, ак жалокта аналар жүзгө келиңиздер сиздер. Сиздер аман болуңуздар. Арман ага Гали жеңше сиздерге жаксылык тилейм. Үйлөрүңүздө тек гана жаксылык болсун, той болсун. 9 ай 9 күндөн кийин Ардоштун кичинтэй дүйнө келди деген жакшы кабар эстик, той болсун. Ардош алтын балдызым кой. Биз үйлөнгөн кезде Ардош 13 эт. Одан кийин бир аз жылдан кийин кеп мен машина жүргүзүп үйрөтүш деп Ардош кебет. Одан бир аз жакшы-жакшы окуштуу нерселер болуп эт Ардош. Алтын балдызым кой. Саган жакшылык тилейм, бакыттуу бол. Жолуң ак болсун. Өтө акылдуу жигитсин. Атаң мен ажең өсүргөн. Сондай үлгүлүү азамат болуп жүрө бер, сыртыңдан тек гана жакшылык эстейбиз биз сен. Эки жакка сыйлы болуңдар, бакытты болуңдар. Ассалаумагалейкум, кайын журта, элим эли. Қазір менді қона қылып, бірінші рет шақырып отырғандарыңызға рахмет, қысқа нұсқа. Бақыттың базарында, Алланың назарында, өмірдің ғажабында болыңыздар. Барлықтарыңызға осындай той жұқсы болсын. Ардақ, Лейла, бүгінгі тойларың құтты болсын. Бақытты болыңдар, дендерің сау болсын. Сіздерді құттықтаймын. Рахмет. Қосылайық. На счет 3-4 барлығымыз бірге. Қол тықтаймыз! Жастарды сіздердің қастарыңызға шақырайын да. Бір фотоға түсіңіздер. Ал, бабушка да келсінші сіздермен бірге фото. Бабушка, мама, келіңіз. Фотоға түсіңіз. Балашаға немерелеріңіз бен. Ал. Алына отыра қалдар, жігіттер. Ал ортадан кетпеңіздер, сіздер үшін бір әдемі ән шырқасын, бір билеңіздер, өздеріңіз бол, бір шақырып, құдаларды ортаға шақырасыздар ма, достарды шақырасыздар ма, ана пішенге шығатындар шақырасыздар ма, келіңіздер. Ортаға, биле! Сіздер үшін, давай танысуын, кет, кет, кет! Қызылорда қайда! Қызылорда қайда! I am a disco dancer.
шаршама, тек шаршама. Аяқ қолың талса да, жолғынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолғынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Şarşama tek şarşama, ayak kolum kalsa da Şulhınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada Şarşamay şarşamay, ayak kolum kalsa da Şulhınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada болсын. Ал енді отыра қалыңыздар. Қадірменді меймандар, 40-ына шыдағаннан кейін 41-ні шыдаңыздар дегіміз келеді. Тойымыздың соңына дейін ат салысып кетсеңіздер нұр үстіне нұр болар. Ал енді 90 o sözden tobuqtay tüyünün keltiretin uaqıt kelip jetken siyaqtı. Endişe bugün aldarınızğa kengen dastırxan jayıp, dürküretip toy jasap, osınday ağayının, tuğanın, jaqının basın qosıp, keremet olun uyasına qondırıp jatqan toy iyelerin ortağa şaqıram. Qabıl alınızlar. Qarsı alınızlar qadırmenim imandar. Al, әкесі, шешесі және күйеу бала Нұржан қайда? Нұржан, Әсел, Әнел кім бар? Әбдікәрім қайда? Ал, келе беріңіздер. Мына қошемет естіп тұрсыздар ма? Ал. Жақсы. Мінекей, бүгін алтындай бастарыңызды сыйлап келген, құрметтеп келген мына тойының соңына дейін отырған ағайынға айтарларыңыз болса, ақ тарап ақ тілек ниеттеріңіз жаудырыңыздар. Мінекей.
Қазір менде мына біздің қуаныш тойымыздың меймандары осы алтындай уақыттарыңызды бөліп біздің қуанышымызға келгендеріңізге үлкен рахмет. Біздің отбасымызда осы болып отқан жақсылық қуаныштың куәсі болдыңыздар. Осындай жақсылықтар тек қана сіздерде де болсын. Бәріміз аман болайық, жақсылықта төрт көзіміз түгел кездесейік. Бағана 5-6 сағат бірге отырып, бізбен бірге көңіл көтеріп, біздің қуанышымызға бөліскендеріңізге үлкен рахмет. Және де осы мына бізге осындай Лейладай алтын қыздар беріп берген құдаларыма мыңда бір алғыс. Жолдарыңыз болып аман есен елдеріңізге оралыңыздар. Ендігі жерде тек қана жақсылыққа келсек. Алла Тағала мына осы біздің осы қуанышымызды бөліскендеріңізге, мына осы жерде отырған барша қауымға, құдаларыма, ескі құдаларыма, жолдастарыма, класстастарым, группаластарым, нағашыларым, қайын жұртым, өзімнің бауырларым, күйеу балаларым, қарындастарым, осы тойды өткізуге үлкен атсалысқан барша қауымға үлкен рахмет айтам. Және де арнайы рахмет осы өзің үлкен басын кішірейтіп осында келіп отырған ардақтың өмір жолында ағасы Артур Темирлан дұрсызге үлкен рахмет, көңіл бөліп келгеніңізге. Және де осы жігіттер болды, бәріне рахмет айтам. Енді не айтам, осылай тоққана менің шаңырағыма жақсылыққа тойға келіңіздер, жаманшылықтың беті аулақ болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Қайда жүрсек те жүзіміздің күлкі кетпей амандықта кетсек. Той аяқталған жоқ, әлі уақытымыз бар, берейік, көңіл көтерейік. Рахмет сіздерге үлкен. Біздің мынау бүгінгі өзіміздің отбасымызда болып жатқан ақ түйенің қарны жарылған күн, балаларымыздың басы екеуі болып міне ардағымыз бен Лейла келініміздің бас қосу тойына келген құрметті қонақтарымыз, құдаларымыз, барлық осы жерге осы ақ көңілмен, ақ тілекпен бар алтындай уақытын бөліп келген қонақтарымыз, бәріңізді бөліп жармай ақ қояйын, жаңа Арман айтты ғой. Тойымыз құтты болсын деймін ең бірінші. Балаларымыз бақытты болсын, сыйлы болсын, құрметті болсын, болашақтары жарқын болсын. Әрдайым мерейлері үстем болып, қатарының алды болып, осы уақытқа дейін қалай абыройлы болып келсе, алдағы уақытта да солай абыройлары артып, осыны өзінің мына атасы мен әжесіндей болып, мысалы мерейлі құрметті болсын, нағашы атасы әжесіндей құрметті болсын, өнегелі болсын, тәрбиелі, осындай мерейлі жанұя болсын деп тілектеспіз. Денсаулықтары мықты болсын, екі жаққа да сыйлы болсын, адал болсын, тату тәтті болыңдар. Мәңгілік махаббат тілеймін жандарым, бақытты болыңдар. Ал қонақтарымыз, сіздерге үлкен алғысымызды айтамыз. Отбасымыздың осы неше күннен бері Ақтөбеге бірге барды, қаншама адамдар мысалға Астанаға келе алмаймын, Ақтөбеге барып тойларыңа жақын жерден бөлсейін деп ағаларымыз барды, қаншама апаларымыз барды. Одан бері де мұн жаққа қанша уақыттарын бөліп, қанша жұмыстарын тастап тойымызға келіп, неше күннен бері қатысып осы бірге қуанышымызды бөлісіп жүрген барлық ағайын туыстарымызға, барлығыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз.
Barlık Allah'dan kaytsın, Allah razı olsun sizlerge deyimiz. Barlık o şerdegi barlığınızga osunday toy, kuanış dileyimiz. Erekşe alğısımızdı bildiremiz otbasımızdan atımızdan. Barlığınızga da aq tilekpen, şın jürekpen, densaulık dileyim, baxt dileyim. Osı ballarımızdın kızığın, kuanışın toylap, ärdayım bizdin otbasımızga, toyga, kuanışka kele beriñizder. Al endi mına toy boladı dep osı estigennen bastap jügirip jürgen özümnin küyü ballarım, kayın siñilderim, özüm siñilderim, küyü ballarım olarda barlığına ülken ülken alğısımdı bildirem. Tus osı jügirip bäri jan jaqtan ne istiyimiz, ne qılamız dep sonun içinde erekşe alatınına kayın siñilim Jañagül özüm bıltırgıdan beri ana toy jasadık awır bir jılda iki toy ötkizip oñay emes. Sonra işte Aktöbe'ye barıp atırmız, Almaty'a toyga barıp atırmız. Apta sayın men alıp şıgat, bazarga barayık senin jumısın, ne bitirdin, ne kıldın dep. Kömektesip, kasımda osı, kolgan atım bolıp jürgen, Jañagülge ülken alğıs bildirgin kelet. Kayda? Tur. Ya. Amne. Ya, kasında aytıyor, bir umutkanıñdı koldap, mınan al dep jüretin adam bolmasa, bir adam iş waqtta oşkanday Arman ekemiz ol üç toydı ötkize alamız ba, ötkize almaymız koy olay. Sol bugün mına konaqtar kelgenden beri ayaqtar jerge tiymey, maşinalar men tün bolsun, kün bolsun, waqtka qaramay şaup osı jügirip jürgen barlıq inilerimiz, ağalarımız, küyew ballarımızga köp rahmetimdi aytam. Erekşe Erlanğa ülken alğısımdı aytam. Aktöbe'ge deyin barıp, äl uyuktağan jok, mine işinde. Endi attarın atap böldü demeyak koyuñızdar, prosto eñ işindegi osı barlığının janaşıp jügiredi koy, bırak işindegi osı barlık ırssak da, kiyip de alsak köterip, osı jügirip jürgen. Kişkentay adamın kişisi bolğanşa dep aytadı koy. Ya bar küş tüsetin, so kiyip alatın. Sol onun kasında da barlık özümnün siñilderim, küyü ballarım bar jügirip jürgen, tilekşi bolup otkanına apalarım bar, jezdelerim bar. Kança jerden mine awırsa da awırganına karamay därisin içip alıp kelip otkan oñtalap jezdeme köp rahmet. Bar jumısın tastap, mektep başçısı bolsa da jawapkerşiligi mol bolsa da bärin tastap kelip toyımızdı katısıp otırgan. Jäne de barlığıñızga ülken rahmetimizdi aytamız. Mınaw äkimşilik osı konaq üy osı restoranın äkimşiligine kızmet jasap jatkan jigitterge sosun toy bastalgandan beri kalay jürgüzemiz bär retin aytıp kömektesip jürgen mine kızımız Laura'ga ülken rahmetimizdi aytamız. Aybat sening de ülesin ülke zor, köp rahmet. Osı toyımızdı öte jaqsı da ötkizdi dep esepteymiz. Är waqtta mereyin üstem bolsın, öneriñ arta bersin, densaulığın mıqtı bolsın. Mine Aybatta keşe özünün bar tilekterin aytıp işi jañağı halal toy bolsa onun içinde anandai mınday bolmasın dep aytıp jatır koy bağanadan beri adal toy dep. Sol adal bolıp är waqtta amandıkta jüre ber. Sender de osınday kuanışka toyga jetindir. Ul üylendirip kız uzatıp. Sosın mına törimizde otırgan mine Nayza Band bizdiñ toyumuzda köterip jatkan jigitterge köp rahmetimizdi aytamız. Bul jigitter Astananın törinde, är bir tüpbirinde osınday konsertterin koyup jürgen osı äygili Astanağa, bükül Kazakstanğa äygili jigitter. Kördiñizder goy. Men basta oylagam osınday gruppa kelgende miydi aştıp adamdardın mazasın kaşırıp ülken kişilerin solay bolama dep burun özüm körip jürgenimden baykagam. Jok eşkanday eş närse mağan bilinbegen sıyaktı. Ya bäri jaqsı, öte orındı. Köp rahmet sizlerge de. Barlığınızga ülken alğısımdı bildirem, basımdı diyem. Köke, mama, toy kutlu bolsun. Ardak, Leyla, köterген şanaraqtırınız biyik bolsun. Bosağınız berik bolsun. Mahabattarınız da bayanda da tatlı bolsun. Bakıtlı bolındır. Kayda barsanız rol bolsun. Ardak, Leyla, zañdı nekelerin kutlu bolsun. Şañıraqtarında her kaşan tınıştık, molşılık, merimdilik bolsun.
бир-бирлериңмен өткізген ар бир уақыттарыңды бағалаңдар. Барлықтарыңызға уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет. Мен жаңа мына жаққа қарап тұрыппын да, сол жағымда отырған кісілерге көңіл бөл. Мына жерде менің жан жолдасым осы жердегі Әсемгүл деген подругам бар. Менің бар мал сойғандарына Сібір жақты білесіздер ғой, етке өте көңіл бөлет. Сол бір жағымда көтеріп осыны уайымдап өзіммен бірге жүгіріп жүрген менің жан жолдасым Әсемгүлге үлкен рахмет айтқым келеді. Қызымның үлкен бұрынғы тойда да бірінші, екінші тойда да бар. Түн босын, күн босын айта бер, қай уақытта малың соясын деп барлық тілекші боп көмегін көрсетіп жүрген. Сосын мына жерде міне Арманның группаластары, Ту Атыраудан міне Аманжол мен Бақыт келіп жатыр. Ана жерде Талғат пен Орасгүл Қызылордадан келіп жатыр уақыттарын бөліп. Және де мына жерде міне бүкіл кластастарымыз кішкентайымыздан осы келіншек болғаннан бірге жүрген, бірге мұңдас, бірге сырлас болған қыздар, Арманның кластас қыздары, жігіттер міне еще жаға келіншек боп бір-біріміздің сырымызды, мұңымызды айтып жүрген келіншектеріміз бірге жүргеніне қанша уақыттарын бөліп, біреуі таксимен, біреуі пойызбен, біреуі самолетпен осы тойымызға жетіп жатыр. Сосын осы жерде бір тағы айта берейін, енді адамның жақсылығын айт, мерейі артады дейді ғой. Өзімнің таза риза болып осы жерде бір жан ашитын өзімнің құдағиым міне Айгүл құдағи Ақтөбеге бірге барып, Ерсін құдам міне Қарағандыдан келіп отыр жұбайымен төрімізге, қызымыздың құдаларымыз қызымыз жағынан. Әлия құдағи яғни Алматыдан келіп отыр, Гауһар құдағи Ақтөбеден келіп отыр. Барлығы осы тілектес болып келіп отыр, қуанышымызды бөлісіп келіп отыр. Қызылордадан келген абысындарым, ағаларым, барлығыңызға үлкен рахмет. Дариға құдаша бар. Соның ішінде ең ерекше рахмет айтатыным Назира деген құдағиым бар. Өзімнің тоже сырласым, досым болып кеткен. Ол мына менің Арманның папасы, папасының інісінің, міне Наркес келініміздің мамасы қандай тәрбиелі келін тәрбиелеп бізге берді. Сол келініміз алдымызда жүгіріп, бізге қандай орыс тілді болса да күндемеңіз, түндемеңіз, любой уақытта мен дайынмын, любой жұмысты істеймін деп алдымызда жүгіріп тұрады, кесе өтпейді. Міне сол келінімізге өте разымыз. Мен Ақтөбеге кеткенде осы екі келінім бар осы жерде атап айтатын. Өзімнің келіндерім ренжімейді ғой. Ең осының ішіндегі ең еңбегі сынып, ең тойды атқарған мен емес десем де болады. Қанша нәрсені тастап, ешқандай списокта жазбай, іштеңе де жазбай осы екі келінге тапсырып кетіп қалдым. Гүлнар деген келінім бар. Бәр үйімнің барлық шаруасын бітіреді. Міне Наркес келінім қайда? Міне осы алтындай екі келінім бар. Осындай келіндер сіздерге де бұйырсын деймін. Шын тілегіммен міне көп рахметімді айтамын сіздерге. Қалып қойған болса бәріңізге де сондай ақ тілегімді жаудырамын, рахметімді айтамын. Ренжімеңіздер, аталмай қалдыңдар. Рахмет. Болдым дейді әйтеуір. Дұрыс қойын, шын көңілмен айтып жатыр, жүрегінен шыққан ізгі тілегін, рахметін, алғысын білдіріп жатыр. Бір адамның қолынан бұндай той жасау келмейді. Рас, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Жұмылып бүгінгі тойды бір ауыздай қып өткізіңіздер. Ат салысыңыздар, қуандыңыздар, қол соқтыңыздар, биледіңіздер. Баршаларыңызға алғысымыз шексіз. Рахмет. Алланың нұры жаусын. Дәл осындай той баршаларыңызға жұғысты болсын дегіміз келеді. Мына ағатайым, тәтем екеулеріңіз маған айтып жатсыздар, рахметті. Мен сіздерге рахмет айтам. Сеніммен осы тойларыңызды маған тапсырғандарыңыз үшін сенімдеріңізді ақтадым деген ниеттемін. Енді бұл той біреуге ұнар, біреуге ұнамас. Бағасын мына халықтың өзі беріп жатар. Сарыарқа продакшн видеоға, фотоға түсіріп жүрген, өте тойымызды сапалы қылып видеоға шығарып жүрген жігіттерге үлкен рахметімді айтамын. Ұлықбекке ішінде әсіресе. Ал видео дайын емес қой. Ал фото түсіндіңіздер ма? Семьямен бар, түсіндіңіздер шынды. Әбдікәрім қайда?
Ana otur Abdikarım. Al endi elimiz aman jurtumuz tınış bolsun, jana Kazakstanımız jasay bersin, jortqanda joldarınız bolsun, pişenderiniz tosulmasın. Ora ber möldür. Ora ber. Ya. Yeah. Al. Kızılorda kazalı jasasın. Ақтөбе жасасын. Ел ордамыз Астана жасасын ағай. Ал. Мына бала қай бала демеңіздер, бүгінгі тойды жүргізген алдарыңызға есімім Айбат, лақабатым Никулин, мы не пьем, не курим, только халал банкеты рулим, за аплодисменты рады будем. Айбат Никулин. Арғындардын ұрпағымын, жанарқа дейтін жерден ұлы болам. Алла разы болсын барлықтарыңызға. Келесі кездескенше сау, сәлематта болыңыздар. Жақсылықта, жақсы күнде жолыққанша. Аман болыңыздар. Shut up.